تاریخ آغای сәлем сәлем достар бүгінгі тақырып қазақстан аумағындағы темірдің игерілуі туралы болады ендеше біз бастаймыз қазақстанда біздің заманымызға дейін бір жылдықтың бас кезінде күрделі өзгерістер орын алды бұл кезең адамдардың темірді қолдануымен ерекшеленеді адамдар темірді алғаш рет өндіріп шаруа қожалықта қолдана бастаған кезеңді тарихта темір дәуір деп атайды темір дәуірі ерте және кейінгі темір дәуірі болып екіге бөлінеді осы дәуірді ұрлық қатынастар жетіліп тайпал тайпалық одақтар құрылды бұл қазақстан жерінде алғашқы мемлекеттердің пайда болуының алғы шарттары еді осы жерде адамдар темірді қалай өңдеді деген орынды сұрақ туындауы мүмкін темір өте төзімді мықты металл темір табиғатта таза күйінде сирек кездеседі алғаш рет адамдар кен тасын отқа тастағанда оның балқып ерігенін байқаған адамдар темірді балқыту үшін пеш көріктерді пайдаланған пештің ішіне отын салып үстіне кен тасын тастаған кен тасының үстіне қайтадан отын үйіп, оны кен тасымен қайта жапқан осыдан кейін төменгі қабаттан от тұтап көрікпен ауа үрлеген оттан алынған қып қызыл темірді тасқа қойып балығамен соққылаған екен темір құралдарды пайдалану нәтижесінде жер өңдеу тәсілдері жетілдіре түсті егістік алқаптары мен суару жүйесі кеңейтілді ағаш пен тасты өңдеудің жетілуі негізінде қала құрылысы дамыды бұл уақытта ат әбзелдері қару жарақтар мен әшекей бұйымдар жасау дами бастады темірді пайдалану қорғасын мен шабуыл қаруларын дамытты бұл қазақстан жерін мекендеген тайпаларға өз жерін сыртқы жаудан қорғауға мүмкіндік берді шеберлер металл құюдың техникалық әдіс тәсілдері арқылы әшекейлерді бұрынғыдай бір пішінде емес ой өрнекпен безендіріп әшекелерге әртүрлі пішімдер бере бастаған екен алғашқы адамдар дәл осылай темірді игерудің арқасында қазіргі таңда темірден әртүрлі заттар жасасақ болады тарих ағай